Мына ей, ойбай, қорға, ойбай, немене адам басы, ойбай, адам, фу, сасып жатыр. Болмаса бұл ауылдан кетіңіз мәңгілікке, әйтпесе сіз де паразит жұқтырасыз. Вертолетті ұшыра қоя. Ауылыма да келдім ау мен вертолетті тек. Мә, ауылыма келмегелі де біраз болыпты ғой, мә. Ауылға келмегелі де біраз болып қалыпты кәдімгідей. Осы жаққа барайын. Сағат, мә, сағат түнгі 2 болып жатыр, кеттім ауылыма. Так, мына жақтан не болып жатыр, ей? Так, мына жақта, ей? Ауылға не болған? Так, мына жаққа қарайшы. Ей, жедел, неғып отырсыңдар? Мына жақта не болып жатыр, жедел? Ой, не болған мына жителдерге? Так, ей! Так, мынау немене? Былай қашыңыз, былай қашыңыз, баруға болмайды. Так, күте тұрыңыз. Е, е, е. Мынау немене тағы? Так, ассалаумағалейкум, полицей мырзалар. Бұнда не болып жатыр? Уағалейкум. Сіз кім боласыз? Мен осы ауылдың тұрғынымын. Мэрден кейінгі адам почти да. Онда тыңдаңыз. Ой, ұрмаңыз. Онда тыңдаңыз. Бұл ауылдан бір үйден паразит шыққан дейді. Сол паразит бүкіл жителдерді қырып, адамдарға келген адамдарды қырып, ауылға паразит жұқтырған. Қойына. Қойшы. Сондай. Ой, так. Так, видео, не хабар, видео салайыншы. Так, хей, балтырдан сәлем, достар, сіздермен бірге. Йоу, бұл жақта видео түсіруге болмайды. Ой, ой, иә. Хей, балтырдан сәлем, достар, сіздермен бірге мен Ерназар, короче, достар. Мына жақтан көріп отырғандарыңыздай, короче, ауылға паразит бір бәле деп жатыр. Мұндай нәрсе өмірімде вообще болып көрмепті менің ауылымда, өзімде. Так, полицейский машиналар. Так. Мен не қайтпақшы, не болып кеткен ме? Бармаймын мен мына жаққа. Паразит болған дей ма немене? Ой! Мынау кім тағы? Ойбай! Ей! Е! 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 Ой! Мынау немене тағы? Мынау немене тағы? Ей, мынау мен айтпақшы кузницам. Төбесі түсіп кеткен. Үйге кіру опасный сияқты ғой, иә. Мэр не болып отыр айтпақшы? Сосын сұрайыншы. Мә, мен ауылыма келмегелі де, короче, қанша? 2 ай, ойбай, шошып кете бердім ба? 2 ай, мә, не қойшы. 2 ай ішінде не болып кеткен ауылыма? Ой, мә. Так, мэр мана, ей! Мэр? Мэр жатып өліп қалған ба? Мә, достар, короче, мэр. Мә, ауылда не болып жатыр, ей? Не паразит мынау? Сонша 2 айда адам сүйек болып қалдым. Короче, достар, сәлем балтырыңыз алды. Достар, короче, білмеймін, аяқ астынан ауылға вертолетпен келдім. 2 ай жоғалып кеттім, достар. 2 ай ма, білмеймін, жоқ, ютубтан ба? Ютубтан 2 апта жоғалып кеттім. Майннан 2 ай жоғалып кеттім. Короче, ойбай, майн деп па, ауылымнан 2 келсем мынандай болып жатыр. Так, достар, айтпақшы, арнаға тіркеліңіздер. Арнаны тез 2000 подписчикке жеткізіп тастайық. 2000 подписчикке жеткеннен кейін менде қызықты видеолар болады. Ойбай, мына жителдердің сөзі. Жител, сөйлей аласың ба? Ерназар, Иә, айта берші. Короче, бұл жақта шеткедегі баяғы анау Мұратбек, Мырзабек дейді, қандай еді аты? Короче, сол адам баяғы шетте тұрады, сен кирка алатын. Иә, ана жақтағы ма? Иә, иә, сол адам өзі бір химиялық қосылыс істейтін дейді ғой. Иә, енді сол химиялық қосылыстың өзіне укол салып, паразит болған, и содан ауылға жұқтырып, осындай болған. Давай мен қызық жұмақ. Ойбай, мен мыналардан шошып кетеді екенсің. Так, мына жаққа, ей, мынау немене тағы? Адам скелет па? Міне, үйлер шіріп жатыр. Так, мынау емес пе, Мұрат? Кім еді жаңағы сол адамның үйі? Ескі құлып екен. Ей, ойбай, ойбай, немене тағы? Адам басы. Ойбай, адам, фу, сасып жатыр ғой. Мә, шприц тұр мынау. Мына іште химиялық бір бәлелер тұр. Мә. Магазинге барып кетейік бақшы мен. Магазин не болып жатыр екен? Мә, сағат 3 болып жатыр. Мә, магазинде так, сол үй магазин тұр. Мә, ойбай, мына жақтарға немене қан. Скелеттер, үйлердің бәрі торланып қалған. 2 ай бойы мынандайлар толып жатыр, полицейский, скорый бүкілі толып жатыр. Мына жақта бір адам асылып жатыр. Мына жақта так барлық адамды бір жерге жинап қылыш тығып кеткен. Анаған мотыга тығып кеткен ба? Иә. Мына құдық сасып отыр ғой что-то. Мына құдықтың ішінде де, ох, су тартылып қалыпты. Так, бір бәле бар ау мына құдықтың ішінде де, иә. Таң атып отыр. Так, достар, ауылда таң атты, уже мынандай нәрселер болып жатыр. Мырза, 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 мырза. Так, а, не болды? Бері жүріңізші, бері, бері. Қайға барайын, қайға? Жадам. Бері, бері, бері. Аха, айта берсеңізші. Так, нара келсеңізші, нарада. Ақыры ешкім жоқ. Ал, кете, қарамай істелі. Бір ана жаққа. Так, айта беріңіз, мырза, не болды? Мырза, сіз біздің айтқанымыздан жаңа еш дым тимеген сияқтысыз. Бұл ауылға үлкен паразит келген. Ол жазылатын, жазылмайтын екенін білмейміз. Дәрігерлердің өзі, талай химиктердің өзі бұл паразитті анықтай алмай жатыр. Достар, мынау полицей не айтып кетті? Ұрып тастадым мен. Ана полицей не болып кетті? Мә, ана полицей достар, мен бірақ ұрып талдырып тастадым. Так, мыналарын сұрайыншы. Полицейский. Чё-то не болып отыр мына ауылда? Короче, бұл ауылдағы паразиттер жазылмайды, ешкім несі таппай жатыр емін. Сондықтан сізге кеңесім, маска тағыңыз, болмаса бұл ауылдан кетіңіз мәңгілікке. Әйтпесе сіз де паразит жұқтырасыз. Мына шетелдердің бәрінде паразит жұққан. Ертең немесе оның да әр күндері бір күні болмаса бір күні осы шетелдер паразит болады. Ол сізге де жұғуы мүмкін. Сондықтан сіз оның алдын алыңыз немесе бұл ауылдан кетіңіз. Егер бұл ауылдан кетсеңіз, бұл жайменде барлық Майнкрафт, барлық қалаға сарайды. Бұл паразит. Кету бар ма? Мә, достар, не мынау не айтып жатыр мыналар? Мә, не істеп, не болып кетті мына ауылға келгенім осы еді ғой. Қайтамын мен. Қайтамын да қайтадан. Әлде алдын алайын ба? Достар, короче, не істейтінімді білмеймін. Мына жақта так өзім киімім жаңа анау үйлерге барған не болып қалды. Сондықтан Білмеймін енді, басқа киім киіп алдым, достар. Короче, Алиастың киімін киіп алдым. Алиастың киімі ғой мынау. Так, Алик, Аликтің. Достар, білмеймін не істейтінімді. Походу, қайтадан қалаға кетемін ау мен, әлде кетпеймін, білмеймін, достар. Короче, қаладан ем іздеп, жоқ, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, стой, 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 стой. Так, мына жақта біреулер болуы мүмкін.